Сәлеметсіздер ме? Тәрбие сағаттың тақырыбы Әл-Фарабидің 1150 жылдығы. Мақсаты – білімділік. Білім алушыларға Аристотельден кейінгі екінші ұстаз Әл-Фараби өмірі, еңбек жолы туралы түсінік беріп, ғұламаның жан-жақты ерекше тұлға болғандығын анықтау мақсатында ізденіс жүргізу. Дамытушылық – шығармашылықтан үзінді келтіре отырып, мән-мағынасын ашуға, негізгі ойды өз сөздермен жеткізе білуге жетелеу. Тәрбиелік – білім алушылардың бойынан туған жерге, еліне деген сүйіспеншілікті оятып, достық пен сыйластық сезімдерін қадірлей білуге баулу. Әл-Фараби 870 жылы Арыс өзенінің Сырдарияға келіп құятын жағасына орналасқан Фараб қаласында дүниеге келген. Толық аты жөні Әл-Фараби Әбу Насыр Мұхаммед ибн Узлақ ибн Тархан. Яғни әкесінің аты Узлақ, ал арғы атасының аты Тархан. Оның туған жері ежелгі қазақ қаласы, отырарды арабтар Барфа Фараб деп атаған. Есімі осыдан келіп, Фарабтан шыққан Әбу Насыр болып аударылады. Қазіргі орны оңтүстік Қазақстан облысы Шәуілдір ауданының аумағы. Әл-Фараби бабамыз әлемге әйгілі ойшыл, философ, социолог, физик, түріктанушы, ботаник, астроном, математик болған. Тарихи деректерде отырар қаласы 9-шы ғасырда тарихи қатынастар мен сауда жолдарының торабындағы аса ірі мәдениет орталығы болған. Әл-Фараби дәулетті отбасынан шыққан. Әкесі әскербасы болған. Ештеңеден кемді көрмей өскен айрықша дарын иесі Әбу Насыр бала күнінен ғылымға жақын болып өскен. Алғашында Бұхарада, Самарқанда білім алады. Одан кейін Хамадат, Бағдат, Шам, Каир, Дамск, Александрия, Мәдина, Мекке қалаларында зерттемен айналысқан. Ақыры Бағдат қаласында тұрақтайды. Бұл жерде 20 жылдай тұрып, антикалық философия мен әлемдік мәдениетпен танысты. Содан кейін Шам жеріне қоныс аударып, 950 жылы өмірден өткенше сол өлкеде қалады. Жалпы Әл-Фараби бір жерде тұрақталмаған. Ол үнемі бір қаладан екінші қалаға саяхат жасап білімін шыңдаған. Ғұлама ойшыл бар өмірін ғылым мен білімге арнады. Ол 70-ке жуық тілді меңгерген. Сонымен қатар Әл-Фараби осындай үлкен ізденістердің арқасында Аристотельден кейінгі екінші ұстаз атанды. Әл-Фарабидің философиялық еңбектері кемеңгерлік меруерт, ізгі қала тұрғындарының көзқарасы, мәселелердің түп мазмұны, ғалымдардың шығуы, бақытқа жету, азаматтық саясат, мемлекеттік қайраткерлердің нақыл сөздері, музыка туралы үлкен трактат атты осындай үлкен еңбектері болған. Әл-Фарабидің нақыл сөздері. Тақырыпқа байланысты осы нақыл сөздерді айтып, мағынасын ашу. Мінез жанның айнасы деп Әл-Фараби атамыз айтып кеткенде, әр адамның өзіне тән ерекше мінез құлқы болады. Және де мінез адамның негізгі өмірін беталысын сипаттайды. Және де ой өрісі кең адамды толық мінезді адам деп атайды. Адам мінезінің қалыптасуы қоғамдық болады.